16 қаңтарға арналған күнделікті нақты, сапалы жұлдыз жорамал. Күнделікті жұлдыз жорамалыңызды бірінші болып есту үшін арнаға жазылып, қоңырау белгісін баса кетіңіз. Сонда сіз бірінші болып естисіз. Лайк басып пікір қалдырсаңыз қуанып қаламыз. Тоқты, бұл жоспарланғаннан да көп іс тындыруға болатын, сонымен қатар қатты шаршамай, жақсы көңіл күйді сақтайтын жемісті күндердің бірі. Сізге әр түрлі адамдар қуана көмектеседі, ал интуицияңыз олардың қайсысына шынымен маңызды мәселелерді сеніп тапсыруға болатынын көрсетеді. Соңғы уақытта жұмысын немесе қызмет саласын ауыстыру туралы ойлап жүрген тоқтыларды қызықты ұсыныстар күтеді. Жауап беруге асықпаңыз, алдымен бұл шешімге өткінші эмоциялар емес, саналы түрде өзгеріске ұмтылу себеп болып тұрғанына көз жеткізіңіз. Бұл жерде өзгенің кеңесі онша көмектесе қоймас, сондықтан бәрін мұқият ой елегінен өткізіңіз. Әр түрлі адамдармен ортақ тіл табу оңай болады. Бұл тіл табыса алмағандар өздері сізге қадам жасап, бірдеңе ұсынуы немесе жақсы ойымен бөлісуі мүмкін. Күннің екінші жартысы романтикалық кездесулерге қолайлы. Ол үшін ерекше, әдеттен тыс орындарды таңдаған дұрыс. Жаңа әсерлер артық болмайды. Торпақ, бұл үйреншікті стратегияны ұстана отырып табысқа жетуге болатын күн. Әр қадамды байыппен ойлап, барлық жақсы мен жаманды таразылап, қолда бар нұсқалардың ішінен ең сенімсін таңдау. Егер біреу сізді тәуекелге барып, ойланбай әрекет етуге шақырса, тыңдамаңыз. Олар шын көңілмен кеңес беруі мүмкін, бірақ сақтықпен әрекет еткенде қандай тамаша нәтижелерге жете алатыныңызды түсіне бермейді. Іскерлік келіссөздер мен жұмыс мәселелерін талқылау созылып кетуі мүмкін. Сіз бұған сабырмен қарап, болмашы нәрсеге жүйке жұғартпайсыз. Мұндай ұстанымды айналаңыздағы адамдар бағалайды, көпшілігі сіздің қаншалықты сенімді серіктес бола алатыныңызды түсінеді. Сондықтан күн соңында күтпеген жерден ынтымақтастық туралы қызықты ұсыныстар алсаңыз, таңғалмаңыз. Жеке қарым-қатынастарда жағымды ықпал ерекше күшті болады. Ұзақ уақыттан бері бастама көтеріп, ұнатқан адамына қадам жасауды ойлап жүрген торпақтарға жұлдыздар кейінге қалдырмауға кеңес береді. Сезіміңізді ашық айтуға болмаса да, кем дегенде ишара білдіруге қолайлы сәт туды. Егіздер, күн өте қарбалас өтеді. Тіпті аса маңызды немесе күрделі істерді жоспарламаған болсаңыз да, бүгін қарапайым шаруалармен шектелу қиын болады. Міндетті түрде тапқырлықты, табандылықты және батылдықты талап ететін қызықты тапсырмалар пайда болады. Жақында одақтас болған адамдармен келіспеушіліктер жағдайды қиындатуы мүмкін. Бұның әрдайым қолдап келген жандар өз істерімен тым әлек болып, бұрын берген уәделерін орындай алмауы ықтимал. Жағымды үрдістердің ықпалы аса күшті болмаса да, мақсатыңызға жетуге мүмкіндік бар. Жоспарлар мен басымдықтарды неғұрлым ертерек айқындасаңыз, табысқа жету мүмкіндігі соғұрлым жоғары болады. Таныстарыңыздың бірі жақсы кеңес беруі мүмкін, алайда ең алдымен өз интуицияңыздың сыбдырына құлақ асыңыз. Өмірдің әр саласында ұсақ түсінбеушіліктер туындауы ықтимал. Ерекшелік романтикалық қатынастар, мұнда жағымды ықпал басым болып, жағымсыз тосынсыйлардан қорықпауға болады. Керісінше, сүйікті адамыңыздың қолдауы күні бойы шабыт беріп тұрады. Шаян адамдармен тіл табыса білу, оларды идеяларыңызбен қызықтырып, шабыттандырып, соңынан ерте алу қабілетіңіз өте қажет болады. Күн бірлескен жобаларды бастауға, күш біріктіруге қолайлы. Үлкен үміт артпаған іскерлік кездесулердің өзі сәтті өтуі мүмкін. Ал күрделі мәселелерді жалғыз шешу қиындау болуы ықтимал. Сондықтан көмек керегенін сезсеңіз, оны сұрауды кейінге қалдырмаңыз. Жаныңыздан бар жағынан қолдауға дайын адамдар табылады. Күнде ресми жағдайда қарым-қатынас жасауға да қолайлы. Бұл тек іскерлік байланыста болған адамдар достық әрі романтикалық көңіл күй танытуы мүмкін. Сондай-ақ бұл араздасып жүрген жандармен татуласуға лайық күн, тек бастаманы өзіңіз көтеріңіз. Артық жүктемеден аулақ болыңыз. Бұл күні демалыс ерекше маңызды, сондықтан өзіңізді шамадан тыс сынамаңыз, үзіліс жасап тұруды ұмытпаңыз. Арыстан, тіпті таныс істердің өзі бүгін ойлағаныңыздан қиынырақ болуы мүмкін. Сәтсіз сәйкестіктер мен өкінішті олқылықтар ықтимал. Кейбір арыстандарға өзгелердің қателіктері мен аяқталмаған істерінің салдарымен айналысуға тура келеді.
Жағдайды стандарттан тыс шешімдер мен батыл импровизациядан қорықпайтындар еңсере алады. Бәлкім дәл өзгеше ойлап, өзгенің ізімен жүрмей әрекет еткеніңіздің арқасында бұрыннан келе жатқан бәсекелестеріңізден басым түсіп, кәсіби ұстанымыңызды нығайтасыз. Іскерлік қатынастарда кернеу болуы мүмкін, әріптестермен және басшылықпен келіспеушіліктер туындауы ықтимал. Барлығы бірден идеяларыңызды бағалай қоймауы мүмкін, сондықтан өткір сынға дайын болыңыз. Көп ұзамай оның негізсіз екені бәріне түсінікті болады, бірақ соған дейін бірнеше жағымсыз сәттен өтуге тура келеді. Жақын жандармен де кейде ортақ тіл табу қиын болуы мүмкін. Дегенмен өзара өкпе назға жол бермей, түсіністікті тез қалпына келтіру мүмкін болады. Бикеш, бұл күрделі істер мен маңызды шешімдер үшін ең қолайлы күн емес. Әдеттегіден сәл жеңілдек болып, жағдай талап ететіндей мұқият болмауыңыз мүмкін. Сондықтан бір нәрсені көзден таса қалдыру немесе кейін бірден түзету қиын болатын қателік жіберу қаупі жоғары. Бұрын талай рет көмектескен адамдардың қолдауына да әрдайым сене беруге болмайды. Жағдай олардың қажет кезде жаныңыздан табылуына мүмкіндік бермеуі мүмкін. Алайда бұл күнді сәтсіз деп санап, барлық жоспардан бас тартудың да қажеті жоқ. Тапқырлық пен шығармашылық көзқарасты талап ететін істерде жақсы нәтижелерге жету мүмкіндігі бар. Кейбір бикештер табысты арттырудың ерекше, бірақ өте тиімді жолын табады. Сәтті сатып алулар мен тиімді мәмілелер де болуы ықтимал. Таңертең жағымды үрдістердің ықпалы әлсіздеу болса, түстен кейін ол айқын сезіле бастайды, ал кешке қарай ең жоғары деңгейіне жетеді. Осы уақытта жағымды тосынсыйлар мен күтпеген сыйлықтар болуы мүмкін. Таразы, шешім қабылдауға асықпаған жөн, әсіресе қаржы мәселелері мен кәсіби болашағыңыз туралы сөз болғанда. Жұмыс немесе ынтымақтастық жөніндегі күтпеген ұсыныстарға түпкілікті жауап бермес бұрын, бәрін мұқият ой елегінен өткізу маңызды. Кейбір таразыларды ерекше кездесулер, бұрын көп естіген адамдармен танысу күтіп тұр. Әңгіме қызықты әрі пайдалы болады, бірақ айтылғанның бәріне сене бермеңіз. Біреулердің әдейі немесе байқаусызда сізді жаңылыстыру қаупі жоғары. Ақшаға қатысты мәселелерде интуицияға ерекше мән беріңіз. Егер біреу тым табысты мәміле жасауды немесе қымбат затты арзанға алуды табанды түрде ұсынса, сақ болғаныңыз жөн. Бүгін алаяқтар мен күмәнді адамдарға оңай олжа болып көрінуіңіз мүмкін. Олар сізді өз авантюраларына тартуға тырысуы ықтимал. Бұл күн қиындықсыз өтпесе де, сіз оптимизм мен өз күшіңізге деген сенімді сақтай аласыз. Бұл ең бастысы. Басқалар тек проблеманы көретін жерде, сіз мүмкіндіктерге назар аударасыз. Дәл осы қасиет табысқа жетуге көмектеседі. Саршаян еңбек етуге дайындалыңыз. Қандай жоспар құрсаңыз да, табысқа жету мүмкіндігі жоғары, бірақ қажетті нәтижеге тез жету екіталай. Бұл әсіресе көп жұмыс істеп, мансаптық өсуге ұмтылған саршаяндарға қатысты. Күрделі міндеттерді шешуге көп күш жұмсауға тура келеді, әрі бастапқыда бұл еңбегіңіз байқалмайтындай көрінуі мүмкін. Алайда сәл кейінірек жеңістеріңізге дәл қолдауы аса маңызды адамдар назар аударады. Міне, сол кезде сіз көптен күткен өзгерістер басталады. Іскерлік келіссөздерге байыппен дайындалып, алдын ала дәлелді уәждер ойластырсаңыз, олар сәтті өтеді. Тек өз тартымдылығыңыз бен импровизация жасау қабілетіңіз ғана скептикалық көзқарастағы адамдарды сендіруге жеткілікті болады деп үміттенбеңіз. Кешкі уақыт күтпегендей қарбалас өтуі мүмкін. Сізді көңіл көтеру шараларына шақыруы ықтимал. Бас тартуға асықпаңыз, ауыр күннен кейінде шын көңілмен демалуға жеткілікті энергияңыз болады. Мерген күрделі істер жиналып қалды ма? Оларды ретке келтірудің дәл уақыты келді. Бұл күн өте өнімді болады, бұрын шешуі қиын көрінген мәселелерді еңсеруге таптырмас мүмкіндік туады. Көптеген мергендер бүгін әдеттегіден байсалдырақ болып, ұсақ түйекке көбірек мән береді. Бұл ақпарат аз болса да дұрыс шешім қабылдауға көмектеседі. Бұрын жіберілген қателіктерді түзетуге де қолайлы күн. Мұнда сізге интуицияңыз жәрдемдеседі. Ол қажетті нәтижеге аз күш жұмсап жетудің ең тиімді жолын көрсетеді. Қаржыға қатысты мәселелерде де ішкі даусыңызға құлақ асқан жөн. Ақша мәселесінде бүгін өзге адамдардың кеңесі дерлік пайдасыз болуы мүмкін.
Жеке қарым-қатынастар саласында жағымды үрдістердің ықпалы онша байқалмайды. Ескі проблемалар қайта еске түсіп, бұрынғы келіспеушіліктер ушығуы ықтимал. Сізге қымбат адамдарға түсіністікпен қарап, олардың ұсақ қателіктеріне көз жұма қарауға тырысыңыз. Тәуешкі, егер сізге сенімді одақтастар мен салмақты іскерлік серіктестер қажет болса, бүгін қарым-қатынаста бастама танытқан дұрыс. Кәсіби шараларға қатысатын, жария пікірталастарға араласатын немесе бақ арқылы өзіңізді танытуды шешкен тәуешкілерді пайдалы таныстықтар күтіп тұр. Сонымен қатар бұрыннан бар іскерлік байланыстарды нығайту мүмкіндігі пайда болады. Алайда бір жайтты ескеріңіз, бұрын бірге жұмыс істеген адамдар сізден толық ашықтық күтеді. Ұсақ түйек болса да, оларды жаңылыстыруға немесе бірдеңені жасыруға тырыспаңыз. Жалғыз еңбек ететін тәуешкілер үшін кейбір қиындықтар туындауы мүмкін. Оларға назарын шоғырландыру қиын болып, бұрын қабылданған шешімдердің дұрыстығына күмән туады. Жоспарды түбегейлі өзгертуге асықпаңыз. Бүгін жаңа мақсат қойғаннан гөрі, ескі мақсаттар бағытымен қозғалған дұрыс. Жеке қарым-қатынастар тұрғысынан бұл күн өте қолайлы. Әсіресе жаңа романтикалық оқиғаларға қарсы емес тәуешкілерге жолы болады. Кездейсоқ танысу соның бастамасы болуы әбден мүмкін. Су құйғыш көлеңкеден шығатын уақыт келді. Соңғы кезде өзіңізге артық назар аудартпауға тырысқан болсаңыз, бүгін стратегияны өзгерткен жөн. Жеткен жетістіктеріңіз туралы адамдар неғұрлым көп білсе, соғұрлым жақсы. Шығармашылықты, тапқырлықты, ой ұшқырлығын талап ететін істерде айтарлықтай ілгерілеу болуы ықтимал. Мұнда көптеген суқұйғыштарға тең келер жан табылмайды. Олар өзгелердің ойына да келмейтін дүниелерді ойлап таба алады. Бұл күн іскерлік қарым-қатынас үшін де қолайлы. Идеялармен бөлісуге, қолдауына ие болғыңыз келетін адамдармен кездесуге жақсы мүмкіндік туады. Тіпті қарапайым әрі айқын нәрселер туралы айтсаңыз да, сізді шынайы қызығушылықпен тыңдайды. Бұрын ұсыныстарыңызға күмәнмен қараған адам бүгін олардың бірін ықыласпен қолдауы мүмкін. Қаржы саласында кейбір қиындықтар туындауы ықтимал. Мысалы, болмашы нәрселерге тым көп ақша жұмсағаныңыз анықталып, міндетті төлемдерде қиындықтар пайда болуы мүмкін. Дегенмен бәрін ретке келтіруге болады, ал бұл жағдайдан сіз пайдалы тәжірибе аласыз. Балықтар, бүгін не болып жатса да, сабыр сақтауға тырысыңыз. Иә, күн оңай болмайды. Бірақ сіз де дәрменсіз емессіз, жағдайды жақсы жаққа өзгерту жолы міндетті түрде табылады. Әсіресе күннің бірінші жартысында қорытынды мен шешім қабылдауға асықпаңыз. Бірдеңе шықпады ма? Ол істі кейінге қалдырып, сәл кейін қайта оралыңыз. Қайта талпыныс жасауға қолайлы сәт жақын арада туады. Сізге ұнауға тырысып, өз идеяларымен қызықтырып, болашағы зор жобаларға тартқысы келетін адамдарға бірден сенбеңіз. Дәл бүгін қателіктерден сақтану үшін сізге салқынқандылық пен орынды күмәншілдік қажет. Сіз жағдайды шынайы бағалап, елеске берілмейсіз, сондықтан арманшылдар мен қиялшылдардан бұрын мақсатыңызға жету жолын табасыз. Жұмыста да, үйде де келіспеушіліктер әдеттегіден жиі туындауы мүмкін. Айналаңыздағылар сізді тым қырсық, талапшыл әрі шыдамсыз деп қабылдауы ықтимал. Айтпақшы, бұған қарсы дау айту қиын. Бұл қасиеттер шынымен де айқын көрінуі мүмкін. Алайда өткір тұстарды жұмсартуға тырыссаңыз, олар қарым-қатынастағы үйлесімділікке кедергі болмайды.